Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай, Алматы облысының Нарынқол ауылында спорт кешені ашылды. Бір мезетте 180 бала жаттығатын нысан, шекаралық аймақты дамыту және бұқаралық спортты дамыту бағдарламасы аясында салынды. Оған жергілікті бюджеттен 1 миллиард теңгеден аса қаржы жұмсалған. Жаңа спорт кешенінің ашылғанына әсіресе балалар қуанышты. Өйткен олар енді ескі кинотеатр ғимаратында емес, арнай жабдықталған кең әрі жарық залда жаттығады. Бұрында енді армандайтымыз осындай жаңа зал болса екен деп, енді соғанда жеттік. Енді осы жерде жақсылып күресеміз. Бір залға болған кезде бұрындары жаттықшылар бір күн залда жұмыс жасаса, бір күн далада жұмыс кезекте істейтін да екі жаттықтырушы. Қазір енді 30 бала, 40 бала бір мезгілде жаттығып жасай алады. Нарынқолдық оқушылар осыған дейін спорт мектебіндегі үйірмелерге қатысып келді. Ал ауыл жастарының барып шынығатын жері болмаған. Енді оларды осы кешенге келіп футбол, волейбол ойнай алады. Емін еркін жаттығу жасайды. 4800 шаршы метрлік нысанда барынша қолайлы жағдай жасалған. Әр спорт түрінен штаттар арнайы беріліп отыр. Ойын спорт түрлері бойынша футбол, волейбол спортына үлкен мүмкіндік жасалып жатыр. Бұл деген енді біздің облыс әкімінің тарапынан үлкен қолдау деп білу керек. Енді бүгінгі балалар бақытты. Мынандай зәулім спорт кешенде әлемдік үлгіде деп айтуға болады. Алдыға үлкен мақсат қойып, еңбек еткен жағдайда ғана болашақта үлкен елдің намысын көтеретін азаматтар шығатынына мен сенемін. Алматы облысы спорт сауықтыру кешендерін салу бойынша республикада бірінші орында. Бұған дейін бұндай нысанның өңірде 12-сі бой көтерген болатын. Биыл тағы 5-еуін ел игілігіне беру жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.